16 грамм натрий гидроксиді бар ерітіндіге 48 сегіз грамм мыс эквалентті сульфатын қосты реакция нәтижесінде тұнбаның қандай массасы түзілді ең алдымен реакция теңдеуін жазамыз натрий гидроксиді қосылған мыс сульфаты нәтижесінде мыс эквивалентті гидроксиді тұнбаға түзілді және де натрий сульфаты түзілді реакцияның берілгенін үстіне жазамыз 16 грамм натрий гидроксиді берілді мыс сульфаты 48 грамм берілді және де мыс тұнбаға түзілген зат бізде x, ол бізде мыс эквалентті гидроксиді екі натрий гидроксидінің малярлық массасы сексен ға тең ал мыс сульфаты бізде 160 алпыс ға тең мыс гидроксиді бізде 98 сегіз тең қай заттың артық мөлшерде алынғанын анықтаймыз натрий гидроксиді жеткіліксіз мөлшерде ал мыс сульфаты бізде артық мөлшерде алынған есеп қай заттың мөлшері жеткіліксіз болса сол зат бойынша тұнбаның массасын есептейміз яғни 16 алты граммда бізде X 80 граммда 98 сегіз грамм нәтижесінде 19,6 грамм шығады екінші әдіс зат мөлшері бойынша есептеу бастапқы заттардың зат мөлшерін есептейміз реакция теңдеулерін құрып табылған зат мөлшерін бастапқы заттардың үстіне жазамыз қандай зат артық мөлшерде берілгенін анықтаймыз есепте натрий гидроксиді жеткіліксіз мөлшерде берілген сол арқылы тұнбаның массасын есептейміз ол үшін масса тең болады мольдік масса көбейтілген nью яғни зат мөлшері осы формула арқылы тұнбаның массасын есептейміз нәтижесінде 19,6 грамм тұнбаның массасы шығады